Павлодарда өкпесі қабынып ауруханаға түсіп жатқан науқастар күрт көбейді. Пневмонияға шалдыққандардың дені балалар екен. Қазір өңірдегі инфекциялық стационар лық толған. Дәрігерлер эпидахуал ушығып, ауру жұқтырғандар саны өткен жылмен салыстырғанда екі есеге көбейгенін айтады. Індеттің өршу себебі қандай, аурудан қалай сақтанған жөн? Әріптесім айтып берсін. Павлодарда күн сайын қызуы көтеріліп, жөтел қысқан оңдаған бала ауруханаға жеткізіліп жатыр. Жеткіншектердің дені дер кезінде қаралмай, ауруды асқындырып алған дейді халаттылар. Соның кесірінен балалар инфекциялық стационары лық толған. Емделіп жатқандардың дені пневмонияға шалдыққан екен. Жедел респираторлық вирус жұқтырғандар да аз емес. Павлодар облысының балалар ауруханасының жұқпалы аурулар стационарында 200 койка орын бар, кереует орын бар. Соның 160-сында балалар ем алып жатыр. Осы 160 баланың ішінде 28 бала жедел ішек инфекциялары дертімен ем алып жатыр. 7 бала көкжөтел сырқатымен ем алып жатыр. Қалғандарының 80-і пневмония дертімен ем алып жатыр. Орта есеппен алғанда күнделікті 18 баладан. Ал емдеу мекемесінде дертпен күресіп жатқан науқастардың барлығынан сынама алынып жатыр. Әзірге коронавирус тіркелген жоқ, дейді дәрігерлер. Өңірде жыл басынан бері мыңнан астам адам пневмониямен ауырған. Медицина мамандары аймақта эпидахуал ушыққанын жасырмайды. Күзде вирус тіптен өршитіні белгілі. Сондықтан ауру белгілері байқалса, ата-аналарға баланы бірден емханаға апаруға кеңес береді. Пневмония жүріп жатыр. Қаламызда балалар ауырып жатыр пневмониямен. Мне кажется, в первую очередь родители должны смотреть за ребенком, за его состоянием ежедневно. И если заметят какие-то изменения, то нужно обращаться обязательно к врачу. Да, пневмония, ну, как бы есть прирост. У меня самого дети есть, кашляют, болеют, замечаем, тоже знакомые жалуются. Денсаулық сақтау министрлігінің мәліметінше, соңғы 6 айда елімізде пневмонияның 49704 жағдайы тіркелген. Бұл өткен жылмен салыстырғанда 2 есеге көп. Сондықтан індеттің таралуына жол бермеу үшін халық көп жүретін орындарда маска тағып, қарапайым сақтық ережелеріне мән беру керек, дейді мамандар. Бекбол Байғазы, Станислав Евгеньев, Информбюро, Павлодар.